жүрек жарды жазып жырын жүректен, өр өлеңді сезіміне құл еткен, Мұқағали маржан жырдың мұхиты, сүр өмірді сүреңсізден түлеткен. Табиғатта жарастықтың жыршысы, үйлесімге егер оның толсашы, Мұқаң ағам сол секілді өлеңмен серіктескен бағыты бір жолшысы. Жетімдіктің көріп біліп азабын, кеудесіне ұялады тазамын, бірақ қайрап өзін құрышпен, тағдырының тарттырғанды сазайын. Басын есе адамдыққа етін, надандыққа өртенетін, күйетін, табанына кірген шөгір алаштың ағамыздың маңдайына кіретін. Әттең түсінбедік қадірін, баға таппай кетер екен әлі кім, көзі барда ұқпаған соң не пайда, күмбездетіп қойсаң дағы қабірін.